Өңірге Астанадағы жол активтерінің ұлттық сапа орталығының өкілдері келді. Елордалық сарапшылар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және өзге де сала мамандары үшін семинар өткізді. Жиында біраз жаңашылдық айтылды. Соның бірі ведомстволық сараптама порталының іске қосылуы. Енді тұтынушылар құжатты қолма-қол емес, электронды түрде жібере алады. Сапа орталығының қызметі екі бөліктен тұрады. Ол бірінші бөлігі жол инженерлері, олар жол құрылыс барысында тікелей жолға шығып, ондағы технологияның сақталуын және жол құрылыс сынамаларын алады. Екіншіден ол біздің сынақ зертханаларымыз бүгінгі күні сертификатталған, тексерілген және Қазақстан Республикасы аумағында қолдануға рұқсат етілген аспаптарды қолдана отырып, жол құрылыс материалдарының сынамаларына зерттеу жүргізеді. Жол саласында зерттеу жүргізетін зертханалардың жабдықталуы қызу қарқынмен жүріп жатыр. Жалпы материалдық техникалық база 4 жыл ішінде жаңа 700-ден астам заманауи құрылғымен қамтылған. Бұл жыл сайын 200-ден астам сынама зерттеуге мүмкіндік береді. Мәселен, бұрын аймақтық зертханалардың мамандары республикалық жолдардың ғана сапасын тексерсе, қазір қалалар мен өзге елді мекендердің аралығын қамти алады. Өткен жылы сапа орталығының жұмысы барысында 40-нан астам жол жөндеу құрылыс материалдарын алынып, оның ішінде 12 мыңға жуығы сәйкес емес деп танылды. Елдар Абенов айтып отырған сәйкесіздіктердің 85% жергілікті автомобиль жолдарынан анықталады екен. Жиі кездесетін олқылықтар, тиісті технологияның сақталмауы, ұлттық стандартқа сай келмейтін құрылыс материалын пайдалану және жобадан ауытқу болып табылады. Қазавтожол және жергілікті атқарушы органдармен бірлескен жұмыс нәтижесінде жалпы ел аумағында 4 миллиард 100 мыңнан астам сомаға жұмыстар қайта жасалынды. Сәйкессіз жұмыстарға қол берілген техникалық қадағалаушы ұйымдарға 60 миллионға жуық айыппұл салынды, 8 техникалық аттестат тоқтатылды. Осы бағыттағы жұмыс біздің мекемемен жалғасатын болады. Ғабит Мүсірепов ауданында биыл 32 километр жолға жөндеу жүргізілмек. Өткен жылы жолдардан 17 сынама алыныпты. Жұмысқа жалпы келсек, ана жылы аудан бойынша біз 26 километр ремонттадық, орта ремонтпен. Биыл енді бізге республиканың, областан, район бюджеттен жақсы ақша берді 32 километрға. Енді биыл уже подрядчиктеріміз определились, бұқыналарымен уже центр качествымен уже шарттарымыз бар уже. Енді мы көреміз, енді салғасын, график бойынша жұмыс бастала, подрядчиктер өздеріміздікі. Елімізде жол сапасын тексеретін аккредиттелген 16 зертхана бар. Соның біреуі Петропавлда орналасқан. Гүлден Сембаева, Шерниязиманов, МТРК.